мақтанша мен Чахов атындағы халықаралық турнирге келдік. Дүбірлі дода елімізде алғаш рет олимпиада чемпиондарының қатысуымен өтіп жатыр. 45 елдің үздіктері сынға түсетін сайысты бірге тамашалайық. 60-шы жылдары Амин Тияқов күллі әлемді аузына қаратты. 100 және 200 метр қашықтықта КСРО-ның бірнеше дүркін чемпион атанды. Әлемдік жарыстарда топ жарып, озып шықты. Жыл сайын елімізде желаяқ атындағы сайысы өтіп келеді. Бұл жолғы бәсекеде әлем үздіктері ел ордаға жиналды. Ел намысын 28 спортшы қорғады. Бұл турнир жанкүйерлер үшін де мереке іспетті. Біздің елде алғаш өтеді дегенде қандай көзқараста болдыңыз? Жақсы, қуанып отырмыз. Сол өзіміздің еліміздің спортшыларына жанкүйер болып келіп отырмыз. Қазір әлемнің үздіктері келеді дейді, сол кісілермен суретке түсу, бір қолтаңбасын алу, бір ондай ой жоқ па сізде қазір? Бар. Кіммен? Спортқа түсіп келеді. Ол құпия. Қай уақытта естідіңіз бұл жарыс туралы? Күні кеше естідім. Естіген бойда келдім. Қазақ спортшыларына сәттілік тілеймін. Ядро лақтыру қызықты болды маған. Бірінші рет көзіңізбен көргім келді, соны қызықты болды. Амин Тияқов жайлы жалпы не білесіз? Рекорд бұзғанын білемін. Алты дүркін чемпион болған. Жүгіру спорты бойынша. Иә, жүгіру спорты, атлетика бойынша. Отандастарымызды біз әрқашан қолдайық. Спорттың қай түрі болмасын. Иә, спорттың қай түрі болмасын. Бокс болсын, жеңіл атлетика, ауыр атлетика болсын, барлығын қолдап, осы Қазақстандағы бүкіл деңгейін көтерейік. Менің атымдағы турнир дегенмен бұл Қазақстанның спортындық турнирі. Содан келешегі бар, келешекте көптеген жастар шығады ғой. Жеті жерде өтетін жеті мемлекетте ол енді Совет үкіметінің уақытында да бізде де болмаған нәрсе. Жарыс жалғаса береді, жастар өседі, еліміздің намысын қорғайтын балалар шығады. Соның барлығына көз куә болайық. Мұнда сырықпен секіру, ядро лақтыру, жүгіру, биіктікке және ұзындыққа секіру сайыстары бір мезетте өтіп жатыр. Бізге, яғни журналистерге тек осы алаңда бақылауға мүмкіндік берілген спортшылардың әсерін мәреге жеткеннен кейін білетін боламыз. Құлады. Ольга Рыпакованы қазақстандық жеңіл атлеттердің ішіндегі үздігі деп білем. Жалпы бұл елде мықты спортшылар көп. Осы сапарым сәтті болды. 400 метрге жүгіріп бірінші орын алдым. Қуаныштымын. Астана өте әдемі әрі суық қала екен. Турнирден озық шығып жеңімпаз атанып отырмын. Өте қуаныштымын. Толық қуана алмай тұрмын. Әрине, жеке рекордымды жаңарттым, бірақ алтын бұйырмын. Алдағы уақытта дайындықты күшейтіп, жаңа белестерді сәтті бағындырам деп ойлаймын. Қорытынды есепте ел спортшылары 2 күміс, 3 қола жүлде қанжығалады. Енді сайыс сайыпқырандарын Шотландияда өтетін чемпионат күтіп тұр. Ал Астанадан басталған алтын деңгейдегі кездесулер 23 ақпан күні Мадридте мәреге жетеді.